Тарас қаласында заңсыз қоқыс тастайтындар азаймай тұр. Әсіресе азаматтар көрінген жерге тұрмыстық қалдықтарды төгіп, үйіндіге айналдырған. Мұның салдары экологияға кері әсерін тигізуде. Сол себепті жамбылдық мамандар бейберекет шатқан қалдық орындарына зерделеу жүргізіп, қоршаған ортаның ластанбауына күш салмақ. Бос жатқан жерлер мен сайларға күл қоқыстарды төгу деректері әлде орын алуда. Соның бір көрінісі міне бейберекет қоқыс үйінділері пайда болған. Ал бұл қалдықтардың құрамында не жоқ дерсіз. Құрылыс қалдықтары пластик бөтелкілерден бөлек үй жануарларының өлекселері де бар. Әрине осының барлығы ауаны ластап, санитарлық жағдайдың нашарлауына әкеп соқтырады. Ауылдың маңы осындай қаланың ішінде құрылыс қоқыстары көп. Одан кейін полиэтилендер, баклашкалар өте көп. Негізі нақты орындар бар, оны алып кететін мекемелер бар. Сол нақты алып барып, тастайтын жерге алып барса, мен ойымша бұндай болмайды. Өйткен бұл қаланың сыртына шығады, сол жаққа барып. Осы сынды проблеманы шешуге қазіргі таңда заманауи технологияларды пайдалануға мүмкіндік бар. Мәселен, республика аумағында заңсыз бейберекет жатқан қалдықтар қазір ғарыштан бақыланады. Ақпараттық жүйенің арқасында экология департаментінің мамандары қоқыс үйінділерін көріп отырады. Ал тазалау жұмыстары бойынша жергілікті әкімдікке ұсыныс беріп бақылайды. Они санкционированы свалки в городах. Ғарыштан бақылау жұмыстарының нәтижесінде Жамбыл облысында 168 қоқыс нүктесі анықталды. Оның басым бөлігі Тараз қаласында, ал қаланың Байзақ, Жамбыл, Тұрар Рысқұлов аудандарында тіркеліп отыр. Аудандарда тазалау жұмыстары толығымен жүріп жатыр. Белгіленген уақытта аяқтаймыз. Бұл бағыттағы жұмыстар бақылауымызда. Қазір аудандарда анықталған қоқыс нүктелері 90%-ға тазаланған, ал қала аумағында жұмыстар баяу жүріп жатыр. Өз кезегінде өңірдің эколог мамандары тұрғындарды қала аумағын таза ұстап, қоршаған ортаны ластамауға шақырады. Тұрмыстық қалдықтарды арнайы орындарға тастау керектігін ескертеді. Өйткені заңсыз тасталған қоқыс сіз бен біздің өмірімізге қауіп төндіруі мүмкін. Аят Асқарбекұлы, Әділбек Самалеков, Азат Байтемір, 77 News.